Бейнеу ауданында алғаш рет көкмойнақтың дүбір атты тай жарысы өтті. Мақсат – жастар мен жасөспірімдерді спортқа баулу, олардың бос уақытын тиімді өткізу және ұлттық ат спортын дамыту. Есенғали орманда өткізілген жарысқа аудан бойынша 13 тай қатысты. Сайыс жеңімпаздары ақшалай сыйлыққа ие болды. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта бұл жарысты ай сайын өткізуге ниетті екендерін білдірді. Бұл жастарды спортқа баулу, жастарды өзіміздің ұлттық ат жарысына атқа мінуге, соның бәрін үйрету бағытында бастамаға көтеріліп жатқан аудан әкімшілігіне көп-көп рахмет. Қай нәрсе де аудан әкімшілігінің келісімінсіз ештеңе бітпейді. Сондықтан енді осы жігіттердің бастамасын барлық уақытта қолдап жүрейік. Жастар басқа нәрседен гөрі осы спортпен айналысып, атқа міну, ат үйрету деген сияқты шаруалармен айналысқандар дұрыс деп есептеймін.